Иә, Ерболдың оқырмандары, міне, бұл жәудіреген көз менің оқушым Балжан. Хавал автокөлігінде қазір разворот менсіз екінші кругқа кетіп бара жатыр. Иә, мінекей, сәттілік тілеп қойыңыздар. Қалай түрі, былай уайымдап жатыр ма, жоқ па? Жақсы отқан сияқты да былай жалпы да. Түрі деген серьезный, молодец. Негізінде қалтасында, сразу айтайын, правасы бар, машинесінде страховкасы бар, және де бұл жаттығуды бірінші менімен екі үш рет, төрт бес рет, жеті сегіз рет қайталап істеп істеп көргеннен кейін барып кетіп бара жатыр жалғыз өзі. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Мәссаған, сторис түсірейін десең, қолың қатып қалатын ауа райы болып тұр ғой. Қолың қатып қалатын деп, тоңдырып тастаған гүлім деп. Ал кетті екінші кругқа. Міне, уже екінші круг уверенно кетті, молодец.